Хабарым жалғастырамыз. Өскеменде оқыс оқиға болып, бір адам үйіндінің астында қалып қойды. Есігінің алдында жер қазып жүрген тұрғының үстіне топырақ құлақ кетіп, денесін басып қалған. Жерге көміліп қалған жігітті құтқарушылар тек бір сағат дегенде әзер аршып алды. Абырой болғанда азаматтың басын топырақ баспаған, бірақ үйіндінің ауыр болғандығы соншалық, астында қалған адамның тынысын уақыт өткен сайын тарылта түскен. Көмек қолын созбақ болған қасындағы азаматтардың ісіне нәтиже шықпаған соң, дереу құтқарушыларды шақыртуға тура келіпті. Жедел жеткен арнайы құтқарушылар тобы бір сағаттай арпалысып жүріп, үйінді астында қалған тұрғынды әрең шығарып алған. Құтқаруға бір сағат уақыт қажет болды. Негізі зардап шегуші алдын ала былай сырттан қараған кезде ешқай жерінде сынған белгісі болған жоқ, бірақ та жедел жәрдем дәрігерлеріне табыстарды ары қарай толық тексеру үшін.